Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін 26 маусым. Бүгінгі күнде ай өсуде, ретроградный Сатурн әлі жалғасып жатыр. Бүгін керемет активация бар. Кешкілік звезда сокровищті жылтамыз, северо-восток, 2-де, 3-те, 19.00-ден 21.00 аралығында свеча жақсақ болады. Қыздар, бүгін дерево ян, садақа, ақша шығаратын күндеріңіз. Ақша шығарыңыздар, слабый картаға ақша келеді. Вода ян, вода инге асыл адам көмек сұраңыздар, көмек міндетті түрде беріледі сіздерге. Вода ин, бүгін білім алған жақсы сіздерге, білім аласыздар, жақсы сіңеді білім. Апрель айында туылғандар, сіздерге бүгін дәрігерге көрінген жақсы, дәрігерден ем алған жақсы, емі жақсы қонады сіздерге. Тышқан жылы туылғандар, тышқан күнінде туылғандар, бүгін сіздер өте әдеміленесіздер, күйеуіңізбен қарым қатынасыңыз жақсарады. Екінші жартыңыз керек болатын болса, шығыңыз, қыдырыңыздар достарыңызбен, иә. Егер де мен зат сатамын дейтін болсаңыз, заттарыңызды көрсетіңіз, айтыңыз, сізді бүгін көреді, клиент келеді. Дерево ян, бүгін ашуланбаңыз, сабырлы болыңыз, сол кезде сізге ақша келеді. Бір жағынан сіз ақша шығаруыңыз керек бүгін. Дерево инь, сіздер қуанасыздар, сіздерге звезда процветания келіп тұр, бүгін ақша келу керек. Күндеріңіз керемет, сәтті өтсін, барлықтарыңа жақсылық!